Жамбыл облысында ауру малдың етін базарда сатқандар анықталды. Сонымен қоса өңірде рұқсаты жоқ екі цех 5 жыл бойы төрт түліктің етін сатып келген. Облыстық табиғат қорғау прокуратурасының өкілдері талапқа сай келмейтін мұндай орындар ауру ошағы болуы мүмкін екенін айтады. Мәселен, былтыр аймақтың 19 тұрғыны сібір жарасын жұқтырған. Ветеринария саласына тексеру жүргізудің нәтижесінде 1400-ге жуық түліктің неден өлгені анықталмаған. Оған қоса Жуалы ауданында 500 бас ірі қара лейкозбен ауырса да елді мекен карантинге жабылмаған. Қазір жауаптылар жазаланып, қызметтік тексеріс басталды. Жалпы облыстағы эпизодикалық ахуалды жақсартуға соңғы 3 жылда 6,8 миллиард теңге бөлінген. Бірақ нәтиже бөлінген қаржыға сай емес, дейді прокуратура өкілдері. Жалпы тексеріс нәтижесімен 5 тұлғаға қатысты әкімшілік жауапкершілік шарасы қолданып, 10-нан астам лауазым тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Соның ішінде ветеринарлық бақылау комитетінің прокурорлық қадағалау актісі енгізіліп, зертханалық лаборатория басшысы сөгіс жарияланып, қазіргі таңда ветеринариялық инспекциясының басшысына қатысты қызметтік тексеріс жүргізілді.